Ақтөбеде республикалық әдебиет форумы басталды. Әдебиет, рух, қоғам деп аталатын шара Қазақстан жазушылар одағының 85 жылдығына арналған. Ел ауқымындағы шараның Ақтөбеде өту себебі өңірдегі үш жазушының еңбектерін терең зерттеп насихаттау. Олар Ізтай Мамбетов, Тобық Жармағанбетов және Сағи Жиенбаев. Форумда 10 жас қаламгердің кітабының тұсаукесері өтеді. Қазақ әдебиетіндегі мықтылар ұлттық рухты көтеру мәселесін талқылап, алтын жебе байқауының жеңімпаздары марапатталады. Ақштап Бақтыгерееваның әдеби кеші ұйымдастырылады. Шара облыс орталығы емес, алға Байғанин аудандарын да қамтиды. Ел әдебиетшілерінің алды бүгін Ақтөбеге жиналды. Мындай шаралардан біз жазушылар одағы еш уақытта шет қала алмаймыз. Шындығын айтқанда осыған түрткі болған бірден бір жағы өтуіне қозғау салған біздің жазушылар одағы болады. Мына облыстың жаңа басшылығы соған жете көңіл бөліп осындай шараларды ұйымдастырып отырғанына шын жүректен қуаныштымыз және ризамыз. Тақырып жалғаймыз. Республикалық әдеби шараға нет, да, давайте так продолжим, потому что этот уже... Он у тебя мучит одинаково. Да, одинаково. Дальше, дальше, дальше. Вот, вот, республикалық әдеби шара. Келіп жатыр деп продолжай или что ли? Что-то вообще они как-то две одинаковые. Да, одинаковые. Давайте республикалық әдеби шараға жан-жақтан қонақтар, ақын-жазушылар келіп жатыр, солардың бірі деп дальше продолжаю. Тақырып жалғастырамыз. Республикалық әдеби шараға жан-жақтан қонақтар, ақын-жазушылар келіп жатыр. Солардың бір белгілі ақын Ақжайықтың Ақ шағаласы атанған халықаралық алаш әдеби сыйлығының құрмет орденінің иегері Ақштап Бақтыгереева форум қарсаңында біздің телеарнаға келіп қонақ болды. Шағын сұхбат берді. Сәт түскен сұхбат хабарына қатысып, рухани тәрбие, елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы жөнінде салиқалы ойларымен бөлісті. Кітапқа деген құрмет, парасатқа деген құрмет, атаның, бабаның тәрбиесіне деген құрмет мына жас ұрпақтың ертеңіне болады деп ойлайтын осындай форумда айтылу керек. Бұл форумның мақсаты солай болу керек. Бұл форумда шығатын кітаптарға, бұл бағытта насихатталатын шығармаларға әркімнің өзінің әлгі ошақ басынан жазған нәрсесі кірмеу керек. Біреудің бабасы, біреудің руласы, біреудің бірдеңесі жасыратын жоқ. Осы менен біз кітаптың құнын түсірдік. Жас ұрпақ не оқитынын білмейді.